енді рет ретмен әуелі ресми ақпар Бел отпасы банк арқылы 29 тоғыз адам баспаналы болды бұл туралы президент қабылдауында болған бәйтерек холдингінің төрағасы қанат шарлыбаев айтты оның сөзінше ірі бизнес 115 миллиард теңгеге жоқ қаржы Таму даму қоры арқылы 15 бес астам кәсіпкерге қолдау көрсетілген сонымен қатар ауыл шаруашылығы саласына үлкен көңіл бөлініп отыр жыл басынан бері 9 мыңға жуық фермерге 270 миллиард теңге көлемінде қаржылай қолдау көрсеттік Графинанс арқылы 3800-ге жуық ауыл шаруашылығын техникасын қаржы бөлінді Сонда ақ мемлекет басшысы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы марат омаровты қабылдады ол бәсекелестікке кедергі келтіретін тосқауылдар жөнде айтты сонымен қатар экономиканы монополиядан арылту үшін қабылданған шаралар туралы баяндады қасым жомар тоқаев осы істі жалғастыруды және бәсекелестікті дамыту бойынша қосымша ұсыныстар дайындауда тапсырды